Қазақ халқының рухы мықты халық екенін мен көзім жетті бар ғой. Сонда жанашыр, мейірімді жандар өте көп екен мына өмірде ше. Мен енді көзім жетті. Заманбек атаның атын пайдаланып бір үй алайын деген ойымда да жоқ. Мен бір түсінгенім ол кісі бір әулеттің ғана емес, жаңа күллі қазақтың баласы екен. Сізге бір тәуліктің ішінде қателеспесем 7,5 миллион теңге түсіпті деген. Иә, сондай болды. Аха. Сондай болды. Аха. А осы күнге дейін қазір қанша түсті? Қазір 10 миллион 200 дейін ба, сондай болды. Нақты сізге кімдер қоқан-лоқы көрсетті? Видеоны алып таста. Сенің үйтіп кетем, бүйтіп кетем. Сен денсаулығыңа мынандай кінәрат келтіремін деп кімдер сізге қоқан-лоқы көрсетті? Бір номерлардан маған сообщение жазды. Аха. Заңмен құдаланасың, алаяқ деп сөйтіп жазған бір номерлер болды. Не деп қорқыпты сізді? Армысыздар, құрметті көрермендер, бұл біздің ортақ жеңісіміз. Сіздердің маған деген сенімдеріңіздің арқасында дәл бүгін марқұм Заманбек Нұрқаділов ағамыздың қарындасы баспаналы болды. Бір тәуліктің ішінде 7,5 миллион теңге, ал осы күнге дейін 10 миллион теңгеден астам қаражат жиналыпты. Қазақтың ауыз біршілігі бекем болсын, жік-жікке бөлінбейікші құрметті ағайындар. Ең бастысы, жесірлеріміз қаңғып, жетімдеріміз жыламасынша. Армысыздар, сіздермен бірге мен Жылқышыбай. Бұл Ит өмір бағдарламасы. Сіздердің көрген күндеріңізді көріп кеткеннен кейін түнеуіміз төрт бөлінді. Жүрегіміз ауырды. Қандай болмасын қазақтың қызысыз, қазақтың анасы осы бізде азаматтар тұрғанда жыламау керек қой бұл кісілер. Қашанғы жылатамыз, қашан қаңғытамыз, қашанғы бағанағы құдай сақтасы бір тілемсектің күнін кешесіздер. Сондықтан құтты болсын, қуаныштымыз. Біз үшін бұл жетістік осы. Құрметті Әсел ханым, менің алғашқы сізге сауалым, қандай сезімдесіз? Жалпы осындай баспанаға қол жеткізем деп ойладыңыз ба? Өткенде біз барған кезде енді сіздің бағанағы көзіңіздегі, ішіңіздегі алай-дүлей болып жатқан дүниелерді естідік қой. Қазір қандай сезімдесіз? Осымен бөлісіңізші. Мен енді айтып жеткізе алмаймын, енді өте бір қуаныштымын. Енді былай қарап тұрсаңыз, анамның арманы орындалды ғой бұл жерде ше. Анамның көзінің жасы, аяғынан тозған жүрген осы еңбегі. Сол осы біріншіден Алла, одан кейін халқыма ше. Халқыма дән ризамын мен ше. Осы мен осы қазақ халқының рухы мықты халық екенін мен көзім жетті бар ғой. Осы сонда жанашыр, мейірімді жандар өте көп екен мына өмірде ше. Мен енді көзім жетті. Халқыма, қазақ халқына көп-көп рахметімді айтам.
бізге тілекші болған, бізге жанашыр болған, бізге жылы пейілін, пейілдерін білдірген барша қазақ халқына мен көп-көп рахметімді айтам. Сенің кейін осы эфирді пайдалана отырып, мен бір айтып кетейін дегенім жаңағы Заманбек атаның атын пайдаланып, бір үй алайын деген ойымда да жоқ. Мен бір түсінгенім ол кісі бір әулеттің ғана емес, жаңағы күллі қазақтың баласы екен. Мен соны түсіндім. Жаңағы халқымның арқасында ше, жаңағы білдіріп жатқан жаңағы пікірлері ол кісі жайлы. Жаңағы мен соған көзімді жеткіздім. Және де бір айта кететінім, мынау егер бір осы туған туысқандардан жаңағы айтқан әңгімелеріме бір реніштері болса, мені кешірсе екен деймін енді. Ренжімесін деп сол кешірім сұрап қояйын деп отырмын. Осы эфир арқылы шы. Егер қатты кеткен болсам, енді осы тағы да бір рет айтқым келеді, Аллаға мыңда бір шүкір. Осындай баспаналы болып отырғанымызға. Өте қуаныштымын енді сөзбен айтып жеткізе алмайын шынды керек. Енді мына жерде былай ақиқатына келейікші енді. Сөздің шыққаннан кейін өзіңіз білесіз аяғы немен бітетінін, иә? Yeah. Алғаш күндері мен сізді сол эфирге салғаннан кейін, жалпы осы уақыт көрсе ит өмір бағдарламасына сізді салғаннан кейін, сізге бір тәуліктің ішінде қателеспесем 7,5 миллион теңге түсіпті деген. Иә, yeah, сондай болды. Аха. Сондай болды. Аха. А осы күнге дейін қазір қанша түсті? Қазір 10 миллион 200 мың дейін ба, сондай болды. 10 миллион 200 мың теңге түсті. 200 мыңдай, иә. Аха, өте керемет. Тағы да жаңағы ауданымызда Қарадала ауданының балалары бар, жігіттері, сол кісілер әкеліп қосты жаңағы ақшалай и жартылай жаңағы голдқа салды ғой ол кісілер. Иә, сол кісілердің ақшасы бар, онда айта кетейін. Керемет. Ол жағын түсіндім. Енді мына жағына келейікші. Нақты сізге кімдер қоқан-лоқы көрсетті? Видеоны алып таста, сенің үйтіп көтем, бүйтіп көтем, сен денсаулығыңа мынандай кінәрат келтіремін деп, кімдер сізге қоғамдық көрсетті? Оны нақты білмеймін мен кім көрсеткен, бір номерлардан маған сообщение жазды. Заңмен құдаланасың, алаяқ деп сөйтіп жазған бір номерлер болды. Одан кейін тағы бір номер, мен оның бауырымын деп жаңағы бір жігіт сөйледі. Сол номерлер мені мазалаған бір біреу сообщение жазды, біреу жаңағыдай ше. Иә, содан кейін жаңағы сол сондай болды. Не деп қорқыпсыз сіз? Енді шыны керек, ол кезде мен телефон көтермедім ғой. Жаңағы кім алды да? Түрмеден хабарласқан рас па сізге? Қорқытып. Иә, хабарласты. Кім хабарласты? Жаңағы белгісіз бір адамшы. Не деп айтты сізге? Осылай адам өлімі болмас бауырлар арасында деді ме, бір адам өлімі бас кесілмесін деген ме, бір әңгімелерді айтқан ғой. Мен шыны керек қорқтым шы, жаңа телефон көтеруден де қорқтым шы, өзім біраз қорқып қалдым. Жалпы қысым болды дейсіз, е? Иә, қысым болды. Қазақ бай қуатты болу керек, ол үшін істеу керек біз. Әрине, төрт түлікті көбейту парызымыз. Бүгінде қомағай атты мынадай жем шөп турағыш құрылғы ойлап табылды. Тек қана жем шөп қана емес, жүгерінің собығымен турайды. Құрметті ауылдағы ағайын, сіздер үшін таптырмас дүние. Бағасы өте қол жетімді. Асығыңыздар. Шынымен де марқұм Заманбек ағамыз ел үшін, қазақ халқы үшін көп нәрсе жасады. Ол ақиқат, оның бір айтылды. Маған нағын айтыңызшы енді сіз. Сізді эфирге шығарғаннан кейін көптеген маған хаттар келді. Бұл кісілер ол кісінің туысы емес, Пәленбай, Түгенбай, бағана қалайық деген сияқты. Иә. Нақты айтыңызшы, нүктесін қойыңызшы осы жерде. Жел тұрмас шөптің басы қимылдамайды дейді ғой. Иә. Бұл кісілер бір тума болмаса, сіз ол мәселен қозғамайтын едіңіз. Екіншіден, бағана бұл кісілердің несі бойынша, туу туралы куәлік бойынша, барлығы келіп тұр. Иә. Удостоверение бойынша барлығы келіп тұр, фамилия жөні. Соған айта кетіңіз, бұл кісі нақты туысқаны ма, қарындасы емес пе, соны халыққа түсіндіріп кетсеңіз.
мен биринчиден айтайын энди. Мен өтүрк айтпаймын. 38 айда бул кишинин. Өзүмдөй. Алып кеңиш бер. Мен өтүрк айтып нем бар дейм да, мисалы, чечем ауырып жатыр, мен өзүрүк көрүп турсуздар. Кудай Алла Тагала төбөдөн карап тур. Мен анам не айтты, мен сону айттым. Я, анам эч качан өтүрк айтпайды. Ол неменесине өтүрк айтат маган. Бар нәрсені осы анамның аузынан естігенін мен айтып беріп отырмын. Қалай айтты, мен солай айтып беріп отырмын. Осы туралы айта кетіңіз енді. Ақ қарасын ашып алайық осы жерде. Сол мен жаңағы айтқандай, жаңағы Байғожа екі менің нағашы атам Байғожа деген кісі сол 43 жылдар жаңа қолынан жарақат алып қайтып келеді, ана кісі қайтыс болып кетеді екен. Түнген ол туған ағашатаңыз. Иә, туған ағашатам. Мен мына кісінің әкесі ғой. Әкесі. Иә. Одан кейін сол 44 жылы жаңағы Заманбек ата туылады ғой. Енді барша анам айтып берген әңгімелер болды ше, жаңағы мамам айтып отыратын. Менің анам айтады дейді, жаңа Күлшарбаным деп кететін дейді ше. Күлшарбан апа мен өте тату-тәтті тұрған екен ғой бұл кісілер ше. Енді жаңағы өзім айтқандай, менің анам айтады дейді ше, осы Күлшарбаным деп кететін дейді. Күлшарбан апа екеуі тату-тәтті тұрған екен бір үйде ше. Мына кісі өзі айтып отырады. Демек, әмеңгерлік қалады, ол кісіден екі әйелі болады, иә? Біреуі Күлшарбан, екіншісі? Тұрлыхан апа, мына кісінің мамасы. Бұл кісі Тұрлыхан ападан? Иә, Тұрлыхан. Ағамыздың шешесі Заманбек апа? Күлшарбан апа. Күлшарбан апа. Екі әйелді бір үйде тұрғызған. Иә. Жалпы, сізден түсінгенім бойынша, жақыны туысқан екеніміз, әкелері бір, шешелері бөлек екеніміз өтірік емес деп отырсыз. Өтірік емес, өтірік емес. Өйткені менің анам айтады, мен сізге алдында сұхбатта айттым ғой, жаңағы әкем екеуміз бір қойдың етін алып, сол жаңағы Заманбек атаның үйіне бардық деп мамам айтып отырады ше. Мен сол үйде жүргенмін, мектеп бітіргеннен кейін сол үйде жүрдім, Қайрат аған садикке таситынмын деп мамам барлық әңгімесін айтып отыратын. Күлшарбан апаны екеуміз ертең ерте шай ішетінбіз деп. Мен сонда қызығып сұраймын да, енді бұл қалай деп ше, енді қай уақытта бардың деп. Соның бәрін айтып отыратын. Бұл кісі 40 жыл бұрын ұмытпайтын кісі болатын, бухгалтер болған ғой, енді бұл кісі қызметті істеген адам. Бұл кейін ғой, аурушаң болып қалғаны кейін, жаңағы наркоздан кейін болмай қалды ғой, наркоз көтере алмай қалды. Содан кейін совсем осындай болып қалды. Жақсы. Енді маған кінәнің бәрін жабудың керек емес деп отырсыз ғой сонда? Иә, мен Құдайдың алдында ақпын, мен Құдай төбеден қарап тұр ғой, егер мен өтірік айтсам. Мен үйтіп өтірік айтып та үйтіп неғым да келмейді ол. Алладан қорқамын мен біріншіден ше. Өзім мына шешеміне ауыршаң болып отыр, ол несін өтірік айтады мен? Ол ойдан құрастырып қажет не маған? Біз бір Құдай деп жүрген адамбыз ғой. Құрметті халайық, бүгін Аламан Панто ваннасын қабылдауға келдім. Осындай карантин кезінде, коронавирус кезінде иммунитетті көтеріп, денсаулықты жақсарту үшін осы ваннаны келіп қабылдаңыздар. Алматының тең ортасында, енді Катон Қарағай, анау айдаладағы Рахманға бармай-ақ, осы жерден ем қабылдауға болады. Жақсы ем қабылдаңыздар. Аспан, аспан, шайдай ашық. Жұлдыз, жұлдыз қандай қашы. Аллаға шүкір осы күнге жеткізген. Біріншіден Алла, екіншіден халқыма рахмет айтам. Халқыма дән ризамын, осы күнге жеткізген сол жаң бізге тілекші болған, жанашыр болған, жылы лебіздерін білдірген, барша қазақ халқына рахметім, рахмет айтамын. Енді басқа не айтам енді? Барлықтарыңызға көп-көп рахмет. Сізге себепкер болып, жаңағы бізге келіп өстіп, жағдайымызды көріп, осындай жағдайға келтірген сізге де көп-көп рахмет. Сол баршаларыңызға дән ризамын. Құрметті көрермендер, Мұхтар Шаханов ағамыздың бір жақсы сөзі бар ғой, бір адамның болашағы бір адамға байланысты дейді. Әйтеуір осылай септігіміз тиетін болса,
қуанамыз. Ал осындай дүниелерді кері түсініп, қоқан лоқы көрсетіп, қырам, жоям, жер жастандырам деп, мына телефонның ар жағынан сұмдық герой болатын адамдарды мен түсінбеймін. Сондықтан кішкене не болса да сөйлейтін кезде эмоцияға салынбай, ойланып сөйлейік. Егер мен осы кісілердің қаражатын өзімнің кәсіби қолыма салып, соның жиналғанның жарты қаражатына үй алып беріп, жарты қаражатын қалтама салып жатсам, онда сіздер маған сондай көзқарас танытуларыңызға болады. Ал мен ортада жүрген, мен жай әшейін халыққа айтқан дүниесін сіздерге жариялап жатқан журналистердің бірімін. Сондықтан маған қадалмай қойыңыздар. Әсіресе ана көшенің тілімен сөйлейтін, көшенің бағанағы переулктарында жүріп жүрген азаматтарға осын жеткізгім келеді. Арты жақсы болмайды. Аман сау болайық. Тірі кезімізде араласқанға ештеңе жетпейді. Төрт көзіміз түгел болсын. Бұл үйдемір бағдарламасы.